Қыз 10 жыл бойы тұтқында болып, ақыры алғаш рет қашып құтылуға мүмкіндік алды. Ол есі ауысқан адамша сыртқа қарай жүгіріп шығады, және бұл әрекеті иттердің тоқтаусыз үріп, мазасыздануына себеп болды. Бірақ жолай кездескен адамдарды көрсе де, олардан көмек сұрауға батылы жетпейді. Құдды бір, бұл әлемде ешкімге сенбейтіндей көрінді. Ұзақ күткен сәттен кейін ол ешкімге байқалмай пойызға мініп кетеді. Соңғы аялдамаға жеткенде де қыз әжетханадан шықпады. Біраз уақыт жауап болмағандықтан билет тексеруші ішке басып кіреді. Алайда көрген көрініс оны есеңгіретіп бастады. Үсті басы жыртық жамау, әбден азып тозған. Қатты жүдеп кеткен қыздың халі адам шошырлық еді. Көп ұзамай полиция келеді, бірақ қыз жақ ашпады. Оның қатты қорқып тұрғанын байқаған полиция қызметкері амалын өзгертіп, қалтасынан тәтті шығарады. Бұл айла өз нәтижесін берді. Қыз тәттіні бірден жұлып алмақ болғанда, полиция оны тоқтатып, алдымен аты жөнін айтса ғана тәттіні беретінін жеткізеді. Қыз өзін Эстер деп таныстырады. Алайда оның ақыл ойы 5 жасар баланың деңгейінде қалып қойғандай еді. Осылайша Аманда оны ауруханаға алып кетуге мүмкіндік алады. Медициналық тексеру барысында оның қатты аштықтан әбден әлсіреген анықталды. Салмағы небәрі 30 келі болған. Білектері мен тобықтарында байлаулы тұрғаннан қалған іздер, сондай-ақ іш киімнен күмәнді белгілер табылды. Полиция мұны зорлық-зомбылықпен қатыгездікке байланысты істеп болжайды. Бірақ ең таңғаларлығы, дерекқордан ол туралы ешқандай мәлімет табылмады. Құдды бір, ол ешқашан өмірде болмаған адам секілдеді. Тамақ ішкеннен кейін Эстер біртіндеп сөйлей бастайды. Ол үйден жасырын қашып шыққанын айтады. Бұл сөз Аманданы қатты таңғалдырды. Осы кезде криминалистикалық зертхана іске қатысы бар ер адамның жәбірленушімен туыстық байланысы бар екенін хабарлайды. Аманда бірнеше рет қыздан егжей-тегжейін сұрауға тырысқанымен, дәл осы тақырып қозғалған сайын Эстер мағынасыз түрде түрлі мәтіндердің үзінділерін жатқайта бастайтын. Бейнебір оны солай істеуге алдын ала үйретіп қойғандай еді. Қыздың кім екенін анықтап, кінәліні табу үшін полиция оның суретін жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарына жариялап, жұрттан қандай да бір ақпарат күтеді. Кейін олар темір жол вокзалындағы бейнебақылау камераларын қарап шығып, күтпеген жайтты байқады. Эстер пойызға мінгеннен кейін көп ұзамай әскери күртеше киген бір ер адам пайда болып, оны іздеп жүргендей әрекет еткен. Жақын маңдағы әскери қоймаларды тексергенде, біреудің 1-5 бірдей дәл сондай күртеше сатып алған анықталды. Алайда бұл дерек күдіктінің сипатымен толық сәйкес келмейді. Тергеу тығырыққа тірелгендей көрінген сәтте бір ер адам келіп, жоғалған қызын іздеп жүргенін айтады.